Қолымда менің 5-6 тізім бар, айтатын қозғақ кететін үш жүзім бар. Қазақ болса арғын болсын, арғындардай алғыр болсын. Қазақ болса адай болсын, адайлардай өз ісіне абай болсын. Қазақ болса ойық болсын, ойықтардай мінездері тұйық болсын. Қазақ болса шымыр болсын, шымырлардай тату тәтті ұжым болсын. Қазақ болса найман болсын, ай қайдан бірақ наймандардай қайдан болсын. Қазақ болса ошақты болсын, ошақтылардай атақты болсын. Қазақ болса қожық болсын, қожықтардай өз ісіне озық болсын. Қазақ болса албан болсын, албандардай арлан болсын. Қазақ болса тама болсын, тамалардай шіркін дара болсын. Қазақ болса сиқым болсын, сиқымдардай тәтті тыныш ұйқың болсын. Қазақ болса қазақ болсын, өз ісіне азат болсын. Талайлар қызығатын ел тек қана қазақ болсын.